Израиль мен Ливан арасында тағы да тыныштық кетті. Екел бір-бірін зымыран мен атты. Израиль билігінің мәлімдемесіне сәйкес шабуылдың артында Иран тұр, алайда Тегеран бұл айыптауларды жоққа шығарды. Таяу шығыстағы шиелін шайын тілшімізден білейік. Алғашқы зымыран жадармай бекетінен 100 метр жерге құлап, аумақ отқа оранды. Көп замай тағы бірнеше зымыран түсті. Бәрі Ливан аумағынан жіберілген. Нысана Израильдің солтүстігі, бірақ темір күмбез жүйесінің арқасында зымырандар көзделген жерге жетпей құлады. Екі рет жарылыс болғандай дыбысты естідік. Кейін Кириат Шмонаны атқылай бастады. Артынша сиреналар естілді. Мұндай жағдай жылдар бойы болған емес. Зымыран құлаған жердің бәрі өртеніп жатты. Израиль көп күттірмей-ақ жауап қайтарды. Артиллерия зымырандар жіберілген жерлерге оқ жаудырды. Сөйтіп 2006 жылдан бері алғаш рет әскери әуе күштері Хезболла нысандарына соққы жасады. Өйткені дәл осы қозғалыс шабуыл жасағандықтарын мәлімдеген. Зымыранды кім атса да оның қайдан жіберілген айдан анық. Ливан өз аумағында болып жатқан жағдайдың бәріне жауапты. Ол өз жеріндегі террорлық ұйымдарды бақылауда ұстай алмай отыр. Ал Израиль өзінің егемендігі мен қауіпсіздігіне қауіп төндіретін кез келген әрекетке ешқашан бейжай қарап отырмайды. Қазір Израиль мен Иран арасындағы қарым-қатынас шиеленіскен. Тахауда ғана Араб теңізінде Израиль кәсіпкеріне тиесілі жүк кемесі оқтың астында қалды. Экипаждың екі мүшесі көз жұмған. Иранның кемеге жасаған шабуылынан кейін қолда бар барлау деректерін АҚШ, Ұлыбритания секілді серіктестерімізге жібердік. Осы оқиғаның артында кімдер тұрғаны белгілі. Сонда да сенімді болу үшін нақты дәлел келтірдік. Өз кезегінде ресми Тегеран бұл шабуылға ешқандай қатысы жоғын мәлімдеген. Бірақ бұған дейін Иран ядролық бағдарламаларға қатысы бар кәсіпорындарға жасалған диверсиялар үшін қарсы шара қолданамыз деп сес көрсеткен болатын. Өйткені аталған зауыттарда болған оқиғалардан кейін жұмыс қарқыны айтарлықтай төмендеп кеткен. Осының бәріне Иран билігі Израильді айыптап келеді. Шабуылға қатысты негізсіз айыптаулар бұрыннан бар. Бұл жаңалық емес. Мен мұны бұрында айтқамын, қазір де қайталайын. Иерусалимді басып алу режимі аймаққа зорлық, зомбылық, террор мен соғыс әкелді. Оған осы режимде әкелгендер кінәлі. Күн өткен сайын жағдай ушығып барады. Мұның соңы әскери қақтығысқа әкелуі мүмкін. Иранның басым тұсы Ливан, Сирия және Газа секторында одақтастарының болуы. Дей тұрғанмен, қазір Израильде Иранды қаш жау санайтын парсы шығанақ елдерімен достық қатынаста. Мерей Мұратханқызы, Сергей Ауслендер, Хабар 24.